Тікелей эфир таңшолпанғы баты көрмендер, бағдарламамыз жалғастырайық, ел жаңалықтарын оралайық. Ел ордада Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына орай «Есіңе мені алғайсың» атты музыкалық поэтикалық кеш өтті. Қойылымда ақындық жолы өмірлік қиыншылықтар суреттеледі. Сондай-ақ қаламгердің сөзіне жазылған күрең көз «Есіңе мені алғайсың» секілді әндер шырқалды. Ал ең бастысы бұл премьера Жүсіпбек Аймауытов атындағы Павлодар облыстық қазақ музыка драма театрының туындысы. Өз ел, өз отбасың, өз ошағың бар. Саған тағы не жетпейтінерсің. Оның мұрасын, өлең жырларын, оның тағдыр насихаттау мақсатында біз шығарған жағдайымыз бар. Әрине, бұл енді біздің Павлодар облысында бір жылдан аса уақыт жүріп келе жатыр. Мұқағали Мақатаевтың ғұмырынан сыр шететін ақынның тағдыр жолын ұрпаққа дәріптеу мақсатында «Есіңе мені алғайсың» музыкалық поэтикалық кешін ұсынып отырмыз. Сахналық нұсқасын өзім жасадым, ал оның режиссері, театрымыздың көркем жетекшісі Ержан Қауланов.